Сәлеметсіздер ме? Бүгін ерекше қимақ жасайтын боламыз. Ендеше кірісейік. Ол үшін бізге 2 жұмыртқа. 2 жұмыртқамызды араластырамыз. Және 1 кесе жылы сүт. Жарты кесе жылы су. Bir ас қасық дрожжи. Жарты шай қасық сода. Екі шай қасық қант. Және аздап тұз қосамыз. Жақсы араластырамыз. Сәлеметсіздер ме, менің күйеуімнен көрермендері. Айта кетейін, мына жерде егер әр адамның өзінің қалғамына қарай деймі, 2 шай қасық қант қостық, ол тәтті болып кетеді десеңіздер, біз қазір ғана тұзды азырақ қостық та, сәл тағы да тұз қоссақ болады. Примерно 2 шай қасық қант салдық, енді дәл сондай 2 шай қасық тұз салсаңыздар болады. Осы дайын болған смесімізге ұн қосамыз. Қанша сүт қостық, сонша 1 кеседей ұн қосамыз. Примерно 300-400 грамм. Бетіне жағатын бір не керек бұл әдейі. Біз демалды ғылдан жыл қосамыз. Қалған жыл. Жоқ. Қағатын сасап кетпеген керек. Қалған кегістен тез соғылған сосын бетіне полотен соғамыз. Мен әдей сөйлеп жатырмын, бір нәрсеге ертең керек болып қалса, мен де вдруг қалай бір нәрсе керек болса. Дайын болған қимағымыздың бетін салфанмен жауып, жылы майлықпен жауып, жылы жерге 30 минутқа қоямыз. Пока 30 минут өткенше қимағымызға қосатын заттарды дайындап аламыз. Ол үшін бізге картошка, сырды теркадан өткіздім уақыт үшін, қызанақ және тәтті бұрыш керек. Картошкамызды ұсақ теркадан, яғни үгіткіштен өткіземіз. Бастаймыз. Тәтті бұрышымызды да ұсақтап тураймыз. Помидорымызды да осылай ұсақ-ұсақ тураймыз. Сүйім поварлардан қай жерге ма? Мақты тұрап қояды сән. Мақты тұрап қояды дейсің ба? Қимағымызды 30 минут өтті. Енді заттарын араластырамыз. Бірінші сырды. Тәтті бұрышымызды. Одан кейін картошкамызды. Одан кейін қызанағымызды саламыз.
Отымызды дайындап, плитамызды қоямыз. Біздегі вариант блинница. Ішін майлаймыз. Осы дополнительно қойып жүрсеңіздер де болады. Блины сияқты ғой. Ешқандай қиындығы жоқ. Міне дрожь қосқанның арқасында мынандай пузыректар бар, әдемі. Мындай ортасы сарғаю керек, сол кезде ауыстырамыз. Менің күйеуім өнерім бар еді, осы отырып аударатын бет кезінде. Астын ашып аламыз, или жабыстыратын блинница болса. Молодец. Осылай жасау керек қой, инсаны. Сондай қалай жасайсыңдар осы? Достар, осы нағыз лайкбазардың поступок болып деген ба? Менің күйеуім тездетіп пісірем деп, мына жақта екінші блинницаны алып шықтық. Бұл летникте пісіретін болғаннан кейін сырты тазартылмаған. Комментарийге жазбай қойсаңыздар болады. Міндетті түрде етін тазалайтын боламын. Аударылған арты. Пицца сияқты пісе болды, короче. Дәмін көреміз. Иісі күшті енді. Керемет. Мен де көрейін. Мен де көрейін енді. Күлетіні жоқ, керемет екен өте. Жасап көріңіздер міндетті түрде. Бүгінгі ерекше қимағымыз дайын. Дәмі тіл үйрет. Обязательно дайындап көріңіздер. Каналға қосылып, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Қандай тамақ жасағанымды қалайсыздар, комментарийға жазып кетіңіздер. Мен обязательно жасаймын. Сау болыңыздар.